халықаралық армия ойындары 2017 өз мәресіне жетті. Қазақ жерінде қай әскери спорт түрлерінен байқау өткізілді? Мерген шебі сайысының ережесі қандай? Кім қатысты? Нәтижесі не болды? Дәл қазір айтамыз. Осы айдың алғашқы жартысында бүкіл әлем жұртшылығы халықаралық армия ойындарына назар тікті. Бірден айтайық, Қазақстанның қарулы күштері жалпы командалық есепте үшінші орын алды. 28 мемлекеттен 150 әскери команда қатысқанын ескерсек, нәтиже өте жақсы. Әскери жарыс осымен үшінші мәрте өткізіліп отыр. Салыстыра айтсақ, биылғы байқаудың ауқымы біршама кеңейген, сондай-ақ жаңа сайыс түрлері қосылыпты. Халықаралық бәсеке осы жылы жалпы саны 28 аталым бойынша ұйымдастырылған. Оның үшеуі Қазақ даласында өтті. Яғни әскери ойын түрлерінен байқау өткізу 5 мемлекеттің мойнына жүктелген еді. Басым көпшілігіне Ресейдің өзі ұйытқы болды да, қалғанын Қазақстан, Қытай, Беларусь және Әзербайжанға бөліп берді. Сонымен Қазақстан аумағындағы жарыс тамыздың бірі күні бастау алған еді. Қасиетті Қордай жеріне әлемнің 18 елінен 400-ге жуық әскери қызметкер жиналды. Халықаралық армия ойындарын өзге тілмен әскерилер арасындағы олимпиада десек болады. Сондықтан оның ашылуы мен жабылуы салтанатты түрде өтті. Сахна төрінде көрсетілген театрландырылған қойылымда Қазақ әскерінің қалыптасу тарихынан бастап бүгінгі жетістіктеріне дейін қамтылды. Айта кеткен жөн, мемлекеттер мен әскери ұйымдардың арасындағы ынтымақтастық байланысты нығайтып дамытуда осы тақылеттес жарыстардың маңызы зор. Бұл бір жағынан бәсеке болса, екінші жағынан тәжірибе алмасу. Это поединок характеров, волевых характеров военных специалистов. По своему масштабу. Халықаралық армия ойындарына тең келер жарыс жоқ десек болады. Бұл байқауда әскери қызметкерлер далалық машығын, кәсіби шеберлігін, жалпы қарым қабілетін көрсетуге мүмкіндік алады. Жарысқа қатысушы командалар арасында бәсекелестік бар, бірақ соған қарамастан өзара сыйластықта ұмыт қалып жатқан жоқ. Түйінде айтқанда, бұл сайыс біздің мемлекеттердің қорғанысын күшейтуге септесе. Елдер мен әскери ұйымдар арасындағы сенімді нығайтады. Достық қарым-қатынасты күшейтеді. Жамбыл облысындағы Отар оқу-жаттығу полигонында үш түрлі әскери ойыннан байқау өткенін айттық. Ол мерген шебі, артиллериялық оқ ату шеберлері және биыл жаңадан қосылған ұшқышсыз ұшу аппараттары есеп топтарының сайысы. Біз бүгінгі бағдарламада мерген шебіне кеңінен тоқталғанды жөн көріп отырмыз. Оғын мүлт жібермейтін атқыштар аталмыш байқауға 2 ай бұрын дайындала бастаған екен. Тыңғылықты әзірліктің жемісі жарыстағы жеңіс. Пайдалы ма, пайдалы емес пе деген, пайдалы, көп пайдалы, өйткені атып үйренесің. 300 метрге, 600-700 метрге, ол егер дайындалмасаң, бұны көп кейбір кез келген адам айта алмайды оны. Ол көп дайындық керек, мына қазір көріп тұрса жел соғып тұр, оңынан соңынан сол желге қарсы атып үйренесің. Одан кейін шыдамдылық, қанша жерде жүгіріп, қанша жерде жай жүру керек. И капитан Тимур Жайбергенов. Что мне дал этот конкурс? Я думаю, много опыта. Бұл жарыстан мен мол тәжірибе жинақтадым. Көп нәрсе білдім. Қатысушылардан да үйренгенім көп болды. Былайша айтқанда, білім алмасу, тәжірибе алмасу болды. Тағы айта кетуім керек. Бізді нұсқаушылар мен жаттықтырушылар өте жақсы дайындады. Бар білгендермен бөлісті. Сонысы үшін алғыс айтқым келеді оларға. Әзірлік кезінде үйренгенімізді сайыс барысында көрсете білдік.
Мерген шебі деп ат қойылып, айдар тағылған әскери ойынның өзіндік ережелері бар. Мұнда 11 адамнан тұратын команда қатысады. Оның біреуі топ жетекшісі, ендігісі оның орынбасары. Тағы бір адам команда жаттықтырушысы ретінде қатынасса. Қалған 8-і мергендік жұптың мүшелері. Осылайша 17 мемлекеттің құрама командасы. Жеке сынақ, жұптық сынақ және мергендік эстафета деп бөлінген 3 кезең бойынша сайысқа түсті. Әр мергеннің өз әдіс айласы болады. Біреуге ыңғайлы тәсіл, екіншісіне ыңғайсыз. Алайда бәріне ортақ әдіснамадан ешкім ауытқыған жоқ. Нұсқаушылар қалай көрсетсе, солай аттық. Мен бұл байқауға былтырда қатысқанмын. Ол жолы да биылғыдай жоғары нәтиже көрсетіп бірінші орын алғанбыз. Серіктесім екеуіміз жұптық сайыста екінші орын алдық. Жалпылай айтқанда бұл жарыс үлкен тәжірибе берді. Стрельбу потягиваем, например, вот с поэма, как бы в прошлом году не было не очень, а вот в этом году уже результат дал хороший результат. Қордайдағы доданың шарты бойынша қатысушы сұр мергендерге тек Драгунов винтовкасы, Макаров тапаншасы және РГД 5 оқу гранатасы берілді. Әр кезеңнің тапсырмасына қарай аталған қару жарақтың бірін пайдаланады. Айта кетейік, биылғы байқаудың бағдарламасына бірқатар өзгерістер енгізіліпті. Мәселен, былтырғы жарыста Макаров тапаншасынан атыс жүргізу үшін 3 нысана берілсе, осы жолы оны 5-еуге дейін көбейткен. Сондай-ақ, биылдан бастап СВДС винтовкасынан оқ атқан кезде нысанаға дөп тимесе, 2 ай байналымын жүгіру міндеттелетін болды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Біздің команда бұл сайысқа алғаш рет қатысып отыр. Дайындықсыз келуіміздің себебі осы. Бірақ жарысқа қатысып жүріп, көп тәжірибе жинадық. Келесі жылы тағы да мерген шебі сайысына қатысамыз. Осы жерден биыл көрген білгенімізді сол кезде іске асырамыз. Жақсылап дайындалып келеміз деп сөз беремін. Біз биыл бұл жарысқа екінші мәрте қатысып отырмыз. Салыстыра айтатын болсақ, мерген шебі байқауының ұйымдастырылу жағы былтырғыдан гөрі едәуір жақсарған. Осы үшін қазақстандық тарапқа алғысымызды білдіргім келеді. Сарбаздар мұндай жарыстардан көп тәжірибе жинақтайды, өз білгенін басқаға үйретеді. Биылғы қатысушы командалардың да тыңғылықты дайындықпен келгені байқалады. Көпшілігі жақсы нәтиже көрсетті. Байқаудың қорытындысына сәйкес Беларусь командасы 3-ші орынға ие болды. Барлық кезеңдерде жақсы нәтиже көрсете білген Ресей мен Қытайдың құрамалары 2-ші орынды бөліп алды. Ал Қазақ елінің сарбаздары абсолютті жеңімпаз атанды. Мақтансаң да мейлің, шаттансаң да мейлің Қазақ. Было интересно, с другими странами познакомились, обмен опыта. Долго шетом к этому шли, готовились и прошли много. Өзге мемлекеттердің әскери қызметкерлерімен таныстық, тәжірибе алмастық. Өте қызық болды. Біз бұл жеңіске жетер жолда көп еңбектендік, қаншама тер төгілді, дайындықтар қызу жүрді. Сосын іріктеу кезеңі болып, ең мықты мергендер ғана қалды. Қарсыластар бұл жолы оңай болған жоқ. Барлығы жақсы әзірлікпен келген екен. Әсіресе Қытай, Ресей, Беларусь командалары мықты болды. Осыған қарамастан біз жеңіске жеттік. Мұнымен тоқтап қалмаймыз. Жаттыға береміз. Кім білет, мүмкін келесі жылы да осы сайысқа қатысып қалармыз. Это, как бы сказать, навык большой получили в этом. Будем в дальнейшем как бы дальше тренироваться, развиваться, может. Повезет, в следующем году будем участвовать. Атқанынан жаңылмай, жауын жығып салатын қас жауынгерлердің байқауы осылайша тиянақталды. Ойын арқылы қазақ армиясының әлеуеті танылды. Бөтен елдер қаймығып қалды. Тіпті сескеніп секемденетін болды. Әйтсе де құралайды көзге атқан мергендердің сынға түсетін жері. Тек әскери спорттық сайыстар ғана болсын демекпіз. Жалпақ жұрттың жалғыз тілеуі осы.